Откуда? Откуда? А, кто такие? Kimsizlar? Eski üstündür diyeyim kazak. Ha? Ha? Kimdir? Onu Yeni koyun yok. verme. Kıtaysınlar mı? Kimdir? Қазақша білмейсіңдер ма вообще? Bilmeysin mi? Bu işi. Kim? Kimdir o? Yere ot var mı? Енді ол қазақша білмейді ғой вообще ол сөзін. Құжат қайда? Құжат қайда? Құжат қайда? Қазақша неге сөйлемейсіңдер? Eski üstündür. Kimdir? Қазақша білмейсіңдер ма вообще бір сөзді? Ben ne yerim? Çin'le. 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 Pekin. Pekin. Hava sırattım. Pekin. Қытайға отамыз баш жатыр, Қытайға отамыз баш жатыр. Халыққа көрсетейін. Жарайды, шебесін, болса қазақша білу керек қой. Sırmalığa geldi bunlar ha.